екінші түрі сұраулы сөйлем. Бір нәрсе туралы сұрап білу мақсатында айтылған сөйлемді біз сұраулы сөйлем дейді екенбіз. Сұраулы сөйлем соңында сұрау белгісі қойылады. Сұраулы сөйлем жасалу жолдары. Сұраулы сөйлемнің жасалу жолдары. Бірінші жасалу жолы сұрау есімдіктері арқылы жасалады екен. Яғни сұрау есімдіктері қандай еді? Тіліміздегі барлық сұрау есімдіктері арқылы жасалатын сұраулы сөйлемдер екен. Тіліміздегі қандай сұрақтар бар? Кім, не, қанша, қандай, қаншан, қашан, қанша деген сұрақтар арқылы жасалады екен. Екіншісі сұраулық шылаулар арқылы. Яғни сұраулық шылауларымыз маме, бабе, папе, шаши деген сұраулық шылаулар арқылы жасалады екен. Үшінші жасалу түрі оқшау көмекші сөздер арқылы жасалады. Сірә, қайтеді, шығар деген сияқты оқшау көмекші сөздер арқылы жасалады екен. Мысал айтатын болсам, сен оны танисың ба? Қалай жасалып тұр? Сұрау шылауы арқылы жасалып тұр, ба деген. Келесі, сен оны танимысың? Бұл жай ғана, бұл да сен оны танимысың? Бұл да интонация арқылы жасалып тұр, көріп тұрсыздар. Келесі, енді арманың жоқ шығар. Қалай жасалып тұр? Оқшау көмек сөз арқылы жасалып тұр екен. Қараңыздар мына жерде. Енді арманың жоқ шығар. Шығар деген көмекші сөз арқылы жасалып тұр. Келесі мысалға қарайық оқушылар. Сен ауылға бардың ғой? Я, ғой деген шылау әрі қатысып тұр, әрі я деген оқшау көмекші сөз арқылы жасалып тұр екен. Қазір ол келіп қалса ше? Ше деген сұраулық шылау арқылы жасалып тұр екен. Оған өлең ұнады білем. Сірә. Бұл оқшау көмекші сөз арқылы жасалып тұр. Қай бала? Сұрау есімдігі арқылы жасалып тұр. Қашан болды? Бұл да сұрау есімдігі арқылы жасалып тұр екен. Үшінші түрі бұйрықты сөйлем. Бұйрықты сөйлем дегеніміз не? Бұйыру, тілек, өтініш ету мақсатында айтылатын сөйлемді біз бұйрықты сөйлем дейді екенбіз. Бұйрықты сөйлем соңында леп белгісі қойылады. Яғни ол қалай жасалады? Бұйрықты сөйлемде міндетті түрде баяндаушысы бұйрық райда тұру керек. Келесі, сөйлемді жазып шық. Яғни баяндаушымыз шық деген ғой, яғни неде тұр? Бұйрықты райда тұр екен. Бұны оған айтпа. Бұл болымсыз етістік, бұйрықты райда тұрған түрі. Жүр, тез аяғыңды бас. Бұл да бұйрықты райда тұр екен. Тыныш отыр. Кел балалар оқылық. Тілек өтініш мәнінде айтылып тұр, Кел жүгірейік. Бұл да бұйрықты сөйлем. Жылқыны тез қайырыңдар. Бұйрықты сөйлем. Даусыңды тым болмаса бір шығаршы. Өтініш мәнінде айтылған сөйлем екен. Ол да бұйрықты сөйлем. Төртіншісі лепті сөйлем. Лепті сөйлем дегеніміз сөйлеушінің көңіл күйін білдіру мақсатында айтылатын сөйлем екен. Яғни адамның көңіл күйі әртүрлі болады. Кейде қуанамыз, кейде реніш, кейде өкінішті, сондай әртүрлі көңіл күйді білдіретін сөйлемді біз бұйрықты сөйлем дейді екенбіз. Бұйрықты сөйлем соңында нүкте, немесе егер көтеріңкі дауыспен айтылатын болса, яғни интонациямен айтылса, леп белгісі қойылады екен. Яғни оның жасалу жолдары біріншісі одағай сөздер арқылы жасалады. Қап, әттегені, пай деген сияқты. Екіншісі күшейткіш мәнді сөздер арқылы жасалады. Не деген, неткен, қандай, шіркін, ғажап деген күшейткіш мәнді сөздер арқылы жасалады екен. Үшіншісі демеулік шылаулар арқылы жасалады. Ақ, ау, ай деген сияқты демеулік шылаулар арқылы жасалады екен. Ең соңғы түрі интонация арқылы жасалады екен.
мысал айтсам, қап, мынау жығылдау дегенде өкініш мәнін білдіріп тұр, адамның өкінгенін білдіріп тұр. Бұл жерде не арқылы жасалып тұр? Одағай сөз арқылы жасалып тұр екен. Екіншісі, пай мынаның шабысынай, бір таңданып, таң тамаша болып тұрған білдіп тұр. Бұл жерде де одағай сөз арқылы жасалып тұр екен. Сені ме бәлем? Бұл жерде сені ме бәлем деген жерде мысалы бұлда адамның көңіл күйін білдіріп тұр. Және де одағай сөздер арқылы, және де күшейткіш мәнді сөздер арқылы жасалып тұр екен. Бейшарай мынаның тарта алмай келе жатқанын деген кезде ай деген демеулік шылау арқылы жасалып тұр екен. Оқушылар, бүгін өткен тақырыбымыз осы. Сіздермен сау саламат болыңыздар. Келесі сабақта кездескенше.